Мал шаруашылығы облыстың экономикалық көрсеткішін арттырудың басым бағыттарының бірі. Бүгінде Астрахань ауданында 70-ке жуық серіктестік бар. Сонымен қатар жыл сайынғы статистикаға сүйенсек, барлық түрдегі мал басының өсімі байқалады. Тәуелсіздік жылдарында Астрахань ауданы ауыл шаруашылығы саласы бойынша қарқынды дамыды. Жыл сайын жаңа шаруашылықтар құрылып, ауыл шаруашылығы саласының аясы кеңейіп келеді. Ағымдағы жылы 30 миллион теңгеге жалпы 712 бас мал басы бар. 8 етті және 10 миллион теңгеге 100 бас 2 сүт тауарлы фермасы құрылды. Қуаңшылыққа қарамастан дәнді дақылдардың шығымдылығы гектарына 10 центнерді құрады. Ауыл шаруашылығы дақылдарының өнімділігін арттыру және топырақ құнарлығын сақтау мақсатында аудан шаруашылықтарымен 1 миллиард 751 миллион теңгеге тыңайтқыш сатып алынған. В текущем году зерновые и зернобобовые были размещены. Биыл 362,2 гектар алқапқа дәнді және бұршақ дақылдары егілді. Оның ішінде 353,2 гектар алқапқа бидай, 24,7 гектарға арпа, солы 1000 гектарға, жасмық 3420 гектарға, бұршақ 684 гектарға, майлы дақылдар 7,9 гектар алқапты қамтиды. Аудан бойынша барлығы 30,566,2 гектар шабындық, жалпы жайылым 128,470,1 гектар жерді алып жатыр. Аграрлық сектордың даму деңгейі әлеуметтік жағдайға оң әсер етуде. Ауыл шаруашылығындағы әлеуетті жобалардың арқасында шаруа қожалықтарының да жағдайы біршама жақсарған. Машина трактор паркін заманауи құрал жабдықтармен жаңарту бойынша шаралар қабылданып, өнімділігі жоғары техника алуға ерекше көңіл бөлініп отыр. Жыл басынан бері 4 миллиард 638 миллион теңгеге 228 ауыл шаруашылығы техникасы сатып алынды. Жан Слушенко, Лайнер Каримова, Амир Кошбаев, Кокшер Апарат.